Қазақстан мен Қытай білім беру саласындағы ынтымақтастықты одан әрі дамытпақ. Қазірдің өзінде Евразия ұлттық университеті аспан асты елінің 15 жоғарғы оқу орнымен тығыз байланыс орнатқан. Бұл туралы Астанада өткен халықаралық конференцияда белгілі болды. Жиын екі елдің дипломатиялық қарым-қатынасының 25 жылдығы мен Евразия ұлттық университеті жанынан ашылған Конфуций институтының 10 жылдығына орайластырылған. Қытайдан келген сарапшы топ институт жұмысына жоғары баға беріп, алдағы жұмыс жоспарымен бөлісті. Біз тәуелсіз мемлекет болғаннан кейін біздің елімізге, енді Қытаймен біз шекарасы мемлекетпіз ғой, 1718 шақырым арамызды алып жатыр. Қытаймен тығыз байланысты орнату үшін, Қытайдың саясатын, мәдениетін түсіну үшін бізге жақсы Қытай танушы мамандар керек. Бүгінгі күні Қытайда IT технологиялар мысалы өте жақсы дамуда да, сондықтан білім алып бұл жақта мысалы қайтадан елге оралып жақсы маман болуға, өте сапалы маман болуға сондай мүмкіндік беріліп отыр.